Hayırlı gün, kürmetli ağayın. Bugünkü mimanımız Kazakstan Respublikası Avul Şarbaşlık Ministerinin Önerkasip Keşini boyunca Memlekettik İnspeksiya Komitetinin törağası Saktaş Kasyarov. Hoş geldiniz. Әңгімеміз биылғы егін орақ жайында болмақ. Құрметті көрермен, тікелей эфиріміздің байланыс телефоны 55-37-10 хабарласып, сауалдарыңызды қоюға толықтай мүмкіншілік бар. Ал енді мына құрметті көрермендерге айтайын дегенім, сіздер жиі ренжіп айтып жатасыздар, осы таныстырмайсыздар алдарыңызда отырған азаматты. Мына Сақтар Қасеновті мен әдейі таныстыра кетейін деп отырмын. Бұл азаматтың ауыл шаруашылығы маманы, қарапайым агроном, бас агроном, одан кейін барып сол сақкөздің партиямның қатысы аудандық, облыстық ауыл шаруашылық департаментінің басшысы, одан кейін осы біздің ауыл шаруашылық министрінде департаменттің бастығы болды, бір емес екі рет вице-министр болды осы ауыл шаруашылық министр. Сондықтан менің алдымдағы бүгінгі кейіпкерім білікті маман. Сондықтан әр сұрақтарыңызға, осы ауыл шаруашылығына байланысты сұрақтарыңызға жауап беруге толықтай мүмкіншілігіміз бар. Ал сұхбатты бастамас бұрын бір бейнематериалға көз тастаңыздар. Тәуелсіздік тарихында, асыра айтсаң, соңғы 30 жылда 2011 астықты жыл. 27 миллион тоннадан асырып, жарымын экспортқа тасыдық. Көлік жетпей, көңіл түскені болмаса. 2012 жылы өнімділік 50%-ға дейін бір құлап, 2013-те диқандар 19 миллион тонна астықты қамбаға құйды. Әрі мақта, картоп, бақша өнімдері де рекордтық көрсеткішті байқатты. Биылдан күтеріміз де мол, гектарынан 11 центнерден орамыз деп ойластырып қойды. Қолдау ретінде тартылған 89,3 миллиард теңгені Қазагро шаруашылықтарға түгел үлестірді. Егін 2014 бағдарламасы аясында жеңілдікпен техника алуға мүмкіндік берілді. Дегенмен, қарны тоқ, диқан жоқ. Оларды баға мәселесі алаңдатады. Әзірге бидайдың тоннасы 35 мың теңгенің маңайында. Ал азық-түлік корпорациясы мемлекеттік қорға қанша астық сатып алатындығын, оның бағасын анықтап белгілеген жоқ. Тек ауыл шаруашылығы министрінің баға жоғары болады деген сөзін місе тұтып отыр. Рахмет. Енді Сақташ, еске түсірекші, осы егемендік алғалы бір қиын жағдай болды деп ауыл шаруашылығында мен айта алмаймын. Әртүрлі облыстарда жағдайлар болды. Ал республика бойынша бұл білмеймін не себептен екенін мен түсінбеймін осыған байланысты. Ол бір. Екіншіден, биылғы жағдай қалай, жақсы ма? Басталғаны бір 10 күндей болды ма болған жоқ болса? Одан енді асық кетіп тұр ғой, өйткені оңтүстік облыстар етерек бастады ғой. Біз енді көбірек көңіл бөлеміз мынау Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарына дегенім ғой мен. Себебі ел басында сол жаққа барып кетті. Дұрыс айтасыз, енді көбісінде сол солтүстік облыстарда көбісінде солар ғой егін беретіндер. Солардың сол егін жинау жұмыстары осы бір 10 күннен ғана асқан шығар. Сондықтан енді аталарым жай айтқан жоқ қой. Нан болса ән болады дейді. Сондықтан біздің жалпы байлығымыз сол біздің бидайымыз, біздің егініміз ғой. Сондықтан егемендік болғаннан кейін мен айтып отырмын, енді совет өткен кезде мысалы 25 миллион гектар салсақ та, осы қазіргі одан да азырақ болса да, сол өнімді алып отырмыз, бәрі сол бидайды алып отырмыз. Өйткені технология кішкене басқаша. Сосын енді айту керек, жекеменшік мынау жұмыс дегенде оны енді жаны көбірек ашиды ғой, өзінің сол өніміне, өзінің пайдасына, басқа жұмыстарға. Сондықтан енді осы үш аймағымыз ғой, сол осы егін беретін. Қазіргі күнге жалпы мемлекет бойынша 35%-ға жақындадық сол егін жинау жұмыстарына. Енді 10,5-нан шығып отыр өнім. 10,5-нан шығып отыр. Центнер, иә. Бір гектардан. Сондықтан енді көрсеткіш былай қалай, жаман емес пе былай? Бұл енді ол Торғай облысы баяғыда бұл деген үлкен көрсеткіш болатын еді. Баяғыда мен студент кезімде талай болдық қой біз. Енді Ирак ағайында оны былай айтуға болады, өйткені енді басқа елдермен салыстырса кәдімгі аз сияқты басқа елде. Бірақ біз оны ұмытпауымыз керек, есте болу керек. Біздің мысалы бидайымыз сапасы басқа,
Onu klik. Мен жақларда естідім осыған байланысты, сақташ. Иә. Мына ресей өзі бидай шығарады ғой. Иә. Бірақ осы мына печенье, әр түрлілерге біздің солтүстік Қазақстан облысын несін алып кетеді, қастырып кетеді екен. Дұрыс айтасыз. Мына енді Совет үкіметінің кезінде мысалы Ресейдің өзі Қазақстаннан сол бидайымызды алып 1 тонна бидайға 100 келі Қазақстан бидайын қосатынды. Сонда орташа шыққанда оны жақсы болып шығады. Сондықтан біздің мына 10 центнеріміз солардың 20 центнерге жақын, соған айтуға болады. Сондықтан енді биыл енді былтыр одан кішкене жоғары болды, бірақ олай деген болғанды өзіміз де түсініп отырмыз. Өйткені мынау әсіресе Қостанай облысында мынау енді бидайдың өзі сол сабақтану фазасында көбірек ылғалдық сонда керек. Бірақ осы биыл мынау жаңбыр кішкене кешігіп жауды, әсіресе Қостанай облысында. Басқа облыстарда уақытын жауды, мынау Ақмола облысында, бірақ Торғай жақ, мынау басқа неде оңтүстік райондарда, солтүстікте уақытын жауды. Сондықтан жақында сол аралап жүргенде өзімізді көріп отырмыз. Кейбір мысалы шаруашылықтарда 30-қа жақын егінді тұр. 30 центнерге, 20 центнер, 15 центнер. Оны бірақ енді бәрі енді неге байланысты болып тұр ғой, енді мына біріншіден аяз болмасын. Аяз, содан қорқамыз. Екіншіден күн ашықтығын тілейміз енді. Соның бәрін жинап алсақ, егін өзімізге де экспортқа да жетеді деп ойлаймын. Биыл ел қамбасына орта есеппен бір 17 миллиондай сүт деген әңгіме бар, рас па, жоқ па? Содан кем болмайды деп ойлаймыз біз. Содан кем, өйткені ол жалғыз енді біздің бағамыз емес, болжамымызды беріп отқан. Ондай да сол болжам Қазгидрометте беріп отыр, ол енді космостан түсіреді. Олар өзімізде қарап отырмыз, сосын әкімшіліктерде сол баға беріп аралап, сол нені 17 миллион болады деп болжамдап отырмыз. Былтыр сақташ, мен ұмытпасам, 27-28 мың теңгеден бір тонны астық алып едіңіздер, мемлекет сатып. Биыл қандай жоспар бар ма, жоқ па? Сол үшін қазір көбісі құлақтырып сұрап отырған, ойлап отырған шығар қазір біздің. Көзқарасты. Енді түсінікті ғой, біріншіден сол шаруашылықтарға сол бидайдың бағасы. Бағасы. Өйткені қымбаттау болса да таза пайдада жоғары болады. Оның бәрі түсінікті. Бірақ енді қалай болсақ та қазір енді рынок дейміз ғой. Біріншіден соған байланысты. Жай оны бағаны өзіңді ойластырып көтеруге де болмайды, төмендетуге болмайды. Жалғыз біз емес, мысалы баға сол қалай болатын, мысалы Ресейдің несіне өніме байланысты, Украинаға да байланысты, оны ары қарай тағы да басқа елдерде бар. Сондықтан енді бірақ енді қай тауар болса да оған бір нысана керек қой. Ал енді өсірушілер де көп, бидаймен айналысатындар да көп. Сондықтан солардың жол көрсету үшін ауыл шаруашылық министрлік қазіргі коммерциялық анау нені сатуды жол жұмысты бастайын деп жатыр. Қазіргі күнгі элеваторларды анау сол астық жинайтын нелердікі оларда орташа 36 мың теңге. Ал енді күннен күні баға кішкене төмендеп бара жатыр. Сондықтан сондай шешіп соның бәрін ойластырып әсіресе шаруашылықтар зиянға түспеу үшін ауыл шаруашылық министрлік азық түлік корпорация үшінші класс бидайдың бағасын 35 мыңға қойып тұр. Ал енді сыртқа сататын сатуға оған кім кіріспейді? Мүмкіндігім болса өздеріміз 40-қа сат, 50-ге сат өзі. Ал енді сол ішінде алып жатса өзімізде сол 35-тен енді біз баға қойсақ трейдер дейміз ғой, астық трейдер. Олар содан көрермен сұрағы бар екен, сақташ, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Қарағанды облысынан звондап тұрмын. Иә. Менің жаңағы мына көрсеткіштер егіннің шығуы биылғы жылға жаңбыр сияқты болса, мен алып жататын нан бағасын қазір 2 есеге жуық қымбатталды. Нан бағасы есептен қымбатталған. Солай ғой деймін сұрағыңыз, иә? Иә, иә. Нан бағасы? Иә, нан бағасы. Енді бұл қай облыста айтып отырмыз? Қарағандыдан ма? Қарағандыдан ма? Қарағанды облысы. Ол енді Қарағанды облысы біз енді өзіңіз білесіз ғой, есіңізді мен осы мысалы біз енді әкімшіліктері бар, ауыл шаруашылық министрлігі, азық түлік корпорация меморандумға отырып, шартқа отырып кәрі әр облысқа керегі бидайын беріп отыр. Беріп отқанда ол енді сол бағамен санағанда, сол бағамен санағанда вообще нанның бағасы қымбат болуға тиісті емес. Оны тағы да енді сұрастырып көрсетіп тексеру керек, ол мүмкін емес. Мына өнімді ұлғайтамыз деп мына жердің құнарлығын бұзып алмаймыз ба? Ол енді агроном ретінде сізге сұрақ қойып отырмын.
Ya, енді дұрыс айтасыз, енді қандай дақыл болса да, мысалы, енді өскеннен бастап піске дейін, енді сол енді жерден алатын алады, оның фосфоры бар, да, калий, азоты бар. Сондықтан соның бәрі құнарлығы төмендемеу үшін оны дұрыс технология сақтап, дұрыс технологияны өсіру соған кету керек, тұрсу керек. Көбісі жекеменшіктеу дегенім ғой. Жекеменшік. Сондықтан солай болмау үшін біріншіден минералдық тыңайтқыштарды пайдалану керек. Біріншіден. Ол жұмыс кішкене ауырға түспеу үшін ауыл шаруашылық министрлігінің өзінің сол бағдары бойынша сол енді минералдық тыңайтқыштарды арзандататын бағдарлама бар. Екі есе. 50% арзандатады. Бір. Екіншіден мынау енді өзіміз осы бір 5-6 жылдан болғанша одан көбірек болмаса нөлдік технология деген әдіс бар пайдаланса сол пайдаланады нөлдік технология ол нөлдік технология өзіміз елімізде осы жақында сол осы дүниеден кеткен Валентин Воздуреченский бастап сол кісі сол осы өзінің шаруашылығында жақсы пайдаланды ол енді ол әдіс мысалы көбірек жердің үстінде анау саванды қалдырып жерге қайтарып беру деген сол кәдімгі удобрение ретінде ғой беру керек. Үшіншіден сол енді өзіміздің сол елде бұрынғы пайдаланатын әдістерді пайдалансақ жүретін құнарлығы меніңше төмендемейді. Мына Украинадағы жағдай бізге әсері бола ма, болмай ма? Қалай деп ойлайсыз? Жоқ, мен енді бағаға байланысты. Жоқ, ол әсерге болмайды. Себебі мынау кейбір мамандардың айтуы бойынша, соның ішінде мынау Америка Құрама Штаттарының мамандары Украина, Қазақстан, Ресей біріксе, ол үлкен монополия болуы мүмкін дейді. Астыққа байланысты. Сондықтан қазіргі бүгіндегі жағдай әсері бола ма дегенім ғой мынау. Жоқ, меніңше енді дұрыс айтасыз, енді Ресей, Қазақстан, Украина осы үш мемлекет қой көбісінде астықты көп алатын. Мысалы, Украина мемлекеті кейбір жылдары 50 миллион тоннадан алып жүрді. Ресей биыл 95-100 миллионға дейін жақын сол болжамдап отыр. Біз енді өзіміз айтып отырмыз, 17 миллион аламыз, бірақ бізде ана былтырдан қалған тағы да астығымыз бар. Былтырдан қалғаны бар. Сондықтан өзімізге керегі бізге 6 миллион тонна өзімізге керегі. Оның ішінде мысалы ұнға сол пайдаланатын, сосын ана малға беру бар, сосын өзіміз тұқым бар. Соның бәрін салыстырғанда біз өзімізде сол 6,5-7,5 миллионға дейін экспорттық мүмкіндігіміз бар. Ал енді бүгінгі. Сондықтан мен ойлаймын, өзімізге жететін де астық бар. И сататын да астық бар. Ал осы соңғы кезде бір әңгіме шығып жүр. Кім таратып жүргенін білмеймін. Қоймамызда астық жоқ деген әңгіме бар. Сіздің сөзіңізге қарағанда оның бәрі өтірік болып тұр ғой. Ол бәрі бекер сөздер. Ол бекер сөздер. Ал біз экспортқа қай мемлекеттерге жіберіп жүрміз? Бізде енді жылда бұрыннан келеатқан мемлекеттер бар ғой біздің жақсы астықтарымызды сатып алып жүрген елдер. Ол біріншіден сол Иран. Жылдан жылы сол көбейіп бара жатыр. Әзербайжан, сосын Орта Азия мемлекеттері, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Ресей де жақсы алып отыр. Ал енді келешекте оны енді мынау Қытай жағы жақсы болайын деп тұр келешекте. Осы 2 жыл болды Қытай жылдан жылы. Мынау енді сатып алатын бидайдың несі көбейіп бара жатыр. Былтыр Қытай мен түсінуімше 45 мың тоннадай алған екен. Биыл алайын деп отыр 150 мың тоннадай. Одан да көбірек алатын мүмкін. Одан да көбірек. Одан да. Онда да өйткені ол келешекте осы. Ал бағасы қалай олардың бізге қойып отырған? Қазір бағасын ешкім енді айта алмайды ғой. Қазір бағасын ешкім айта алмайды. Бірақ онда бұл тікелей олармен жұмыс жасайтын азық-түлік біздің корпорация. Сондықтан енді қазір енді Қытайдан сол жұмыс басталғаннан кейін мен ойлаймын ол тоқталмайды. Ол жылдан жылы сол көбейе береді деп ойлаймын. Тағы да телефон сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло, ассалаумалейкум. Уалейкумассалам. Бұл солтүстік Қазақстан облысынан хабарласып отыр еді. Мен мынау ауыл шаруашылық министрінің көмекшісіне бір сауалым бар еді. Мен біраз жылдары мынау ауыл шаруашылығында біраз механизатор болып, механиктен бастап жұмыс істеп едім. Бірақ қазіргі мамандығы мұғалім, сондықтан мынау елді мекендерде мына жерді өңдеген кезде мынау әлгі агрономиялық әдістерді көбіне не қылмайды. Әлгі бетін пласкорезбенен не болмаса жұқа әлгіндей тереңдікті есептемей не қылтады. Сондықтан мынау арамшөп мәселелері көп шығады. Содан кейін мынау шыққан өнімнің де сапасы төменірек болады. Осыған көбірек ауыл шаруашылығы неге министрлігі неге байқап отырмасқа деп сол сауалым еді менің. Рахмет.
Енді оны дұрыс айтасыз, расында да кейбір шаруашылықтарда мүмкіндігі болмағаннан кейін, жағдайы болмағаннан кейін көбісінде сол көбісінде сеуіп қана сосын қара егінді піскенін күтеді ғой. Ал енді жалпы саясат бұлай болуға тиісті өзіміз ойлаймыз. Мынау сұяқ-сұяқ көлемі шамалы сол шаруашылықтар бірігу керек. Сонда олардың жағдайлары басқаша болады. Ол енді несие де ала алады. Кепілді ешкені жоғары болады. Енді соны алдымызда енді күтудеміз. Ол жұмыс басталып отыр. Кооперация заңы шуға дайындалып отыр. Сондықтан мен ойлаймын, қай сала болса да ауыл шаруашылықта біріккеннен кейін оның көбірек мүмкіндік көбірек болады. Ал енді ауыл шаруашылығы жағынан біз енді көмекті айтсақ, енді инспекторларымыз оны қарап отыру керек. Біріншіден, екіншіден сол арам шөптермен жұмыс дұрыс істеу үшін біз енді сол арам шөпке қарсы пайдаланатын олардың бағасын 50%-ға дейін төмендетіп отырмыз. Соның бәрін пайдаланып сол жұмыс жасау керек. Ол өте дұрыс жұмыс болады деп ойлаймын. Дұрыс сұрақ қойдыңыз. Дұрыс сұрақ, иә. Сақташ, мынау елбасы Қостанай облысында, Солтүстік Қазақстан облысында, Ақмола облысында осы егінді орақ жиналып жатқан облыстардың бәрін аралап шықты ғой. Біраз сын айтылған сияқты. Иә, иә. Ол тікелей әкімшілікке болсын, ауыл шаруашылық министрі де Асылжан Мамытбеков елбасының қасында жүрді. Қандай сын айтылды сонда? Енді бір менде айтқым келгені енді оғысына елбасына айтқан сынды өте орынды. Үйткен ол бірінші айтқаны сол мынау қайта өндіру жұмыстарға назар аудару керек. Оған енді көнеміз расында да. Көбісінде біз мысалы егінді жинап бидайдай сатамыз ғой. Оны мысалы ондай сатсақ, оны мысалы пайдасы басқаша болады. Одан ары қарай кетіп, оны мысалы бидай емес, басқаны макарон дейміз, рожка, олай сатсақ, одан да пайда көбірек болады. Сондықтан сол жұмыстарға назар аудару керек. Бір. Екіншіден жаңа қайталып кетті, қайталуға болатын шығар. Мынау енді сұяқ-сұяқ сондай шаруашылықтарды біріктіру керек. Сонда олардың мүмкіндігі де болады. Өйткені қазір енді жасыратын жоқ, бәріміз біліп отырмыз. Кейбір фермерлер мысалы себет. Жинайтын техника жоқ. Анау арам шөппен жұмыс жасайтын оған да техника жоқ. Көбісінде мысалы біреу жинап алғанын күтіп отырады. Ал мысалы мен өзім егім жинамай біреуге комбайн жіберемін бе? Әрине жібермеймін. Сондықтан көбісі зиянға солай түседі. Сондықтан сол енді сондай шаруашылықтар технология дұрыс сақтай алмайды. Басқа жағдай болады. Несие де ала алмайды. Банкпен де жұмыс істей алмайды. Сондықтан сол енді сондай жұмыстарға дұрыс назар аудару керек. Телефон сұрақ бар екен, көрермен тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло, ассалаумағалейкум. Уәлейкумсалам. Мына қонаққа сұрақ қойсақ бола ма? Болады ғой. Алтыным, мен мына қысқа ғана мынандай сұрақ қояйын. Ауыл шаруашылығында да көп жұмыс жасадым. Бірінші мына комитеттің төрағасына мынандай сұрағым бар еді. Кезінде Көкшетауда мына бидайдан спиртті көп алдық. Содан миллиардер болғандар көп. Енді мына комитеттің төрағасы мына түйе сүтін өткізетін, түйе сүтін өндіретін сол спирттен түскен ақшаны түйе шаруашылығына жұмсап, балалар бағына, мектепке, университеттерге осы түйе сүтінің Израильдегідей балмұздақ сусын жасауға көмектесе ме екен? Бізге енді түйе сүті ата бабамыздан келе жатқан қан аздықтан көптеген аурудың бәрінің алдын алады ғой. Соған мына ауыл шаруашылық жағы әлі көңіл бөлмей отыр. Осыған келешекте көңіл бөліп мынау астанамызда түйе сүтін дарияға ағызуға сіздер септік тигізесіңдер ме? Өйткені шетелден сыра алып келесіңдер, ресейден ара алып келесіңдер, бидайдан ара жасайсыңдар. Бәрі дұрыс, бірақ маған жауап беріңізші. Сіз өзіңіз сол түйені ұстап отырсыз ба, жоқ па? А? Түйе ұстап отырсыз ба, өзіңіз жоқ па? Түйе ұстап отырмыз. Мына Алматыда қазір 3000-нен астам түйе бар. Ал осыған қалай жауап береді сақташ? Бұл енді тікелей мен міндетіме болмаса да, бірақ енді өзім ойымды айтайын мен. Енді расында да мен енді айтайын, осы жалпы осы 1-3-4 жыл болды мынау мал шаруашылығы мәселесіне өте көп жұмыс жасалып жатыр. Оның бәрі қайталап айтсақ, оның бәріне де көп әңгіме айтуға болады. Оның ішінде мысалы біріншіден сол енді не ғой, енді қара малдың көбейту, қара малдың ол біраз қаржы да бөлініп жатыр. Сосын екіншіден мынау енді өзін қой несі овцеводство дейміз, басқа. Ал енді оның ішінде мына түйеге де енді сондай жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Өйткені бірақ енді мана жаңа ғана айтты ғой осы мына передача бастағанда,
сенатор Айтаханов сол мәселеде көтеріп отыр деп. Иә. Оны да артық болмайды енді, оған да жетеміз ғой енді, оған да жетеміз. Сақташ, жағы менің сұрағыма байланысты жалғастырай деп отырмын мен. Елбасы осы шобыз тарлаған кезде айтты мына, мынау көрші ел Ресейде қазір санкция болып жатыр, мынау Еуропаға да байланысты. Сол мәселелерді пайдалану керек деген. Осыған байланысты не істеп жатыр бүгін? Біз сіздің ауыл шаруашылық министрлігінде. Енді жылдан жылы мынау ауыл шаруашылыққа енді көмек көбейіп бара жатыр, өз білесіз ғой. Мынау бастан бастасақ енді егін себу бастасақ, сол кезден азық-түлік прокорпорациядан қанша ақша бөлініп жатыр. Мынау пестицидтердің бағасын төмендетіп жатырмыз, жанармайды төмендетіп жатырмыз. Оның үстіне мынау 27-ші бағдарлама бар, техниканы уақытын ұзартып алудың лизингтен борышы. Оның бәрін айта берсек, оның бәрі көп, оның көп. Сондықтан жылдан жылға қарағанда мен айтамын, біз мынау ауылдың жағдайы дұрысталып келеді деп айтсақ, ол артық болмайды шығар. Ал енді Ресей жағынан айтсақ, енді біріншіден біз енді байлығымыз жалпы сол бидай болғаннан кейін сол бидайдың сапасын, сосын бидайдың өнімін жақсарту керек, оны көтеру керек. Оған байланысты біраз жұмыстар жасалып жатыр, бірақ мен де айтайын, көбісінде кейбір жылдары мысалы егін көп болғанда сол егінді сақтайтын кәсіпорында жетпеген болған, сондай уақыттар да болды. Соны еске алып, осы соңғы 3-4 жылда тағы да 500,000 тоннаға сақтайтын, қабылдайтын нелер салынып отыр. Ол бір. Екіншіден мынау техника жағынан мен жаңа айтып кеттік, ол енді ұсақ жауап нелер шаруашылық құрылым, басқаларда ол проблема бар. Техника ескеріп жатыр. Сол техниканы кішкене нету үшін, өйткені енді оны растау керек. Біз енді көбісінде 15 күнде мынау себсек, көбісінде егін жинау уақыт созылып кетеді. Созылып кеткеннен кейін ол шашылып қалады, сосын сапасы дұрыс болмайды. Сондықтан енді келешекте енді 15 күнде егінге себсек, әр кетсе бір 20-25-30 күнде жинау керек. Сонда өнім де өседі, сапасы да жақсы болады. Мен жақын арада мен кіммен сөйлескем, сауырмен. Ода егіндікпен шұғылдарады ғой. Иә. Айналасындағы бір жерлер жатыр, 10-шақты жыл болды дейді, игерілмей жатыр ол жер. Сосын сұрай салсам, ол жер банкте залып тұрып жатыр екен. Ал осыны қалай шешуге болады? Осыдан елбасы қайта-қайта айтып жүр ғой, жерді неге пайдаланбайсыңдар деп. Бұл енді бұл мәселені өте дұрыс айтасыз. Азаматтар жоқ, төлегісі келмейді. Дұрыс айтасыз. Өзімізде енді мынау енді ауылда тұратын жолдастарымыз, таныстарымыз бар, олар да көбісі айтып отыр. Мысалы қалада тұрып, сол жері сол неде да бір аудандарда ол оны өзде пайдаланбайды. Өзде пайдаланбайды. Өзге кімге бірге де бір бермейді де. Сосын мысалы егетін жерлер сол жерде арам шөппен қаптап кетеді де, басып кетеді. Сосын басқа жерде қаптайды. Көршілерінде басып. Ол мәселе енді бәрімізге белгілі. Оны енді дұрыстау үшін бірінші сол енді заңдарға өзгеріс кіргізейін деп жатыр. Вот. Сондықтан соны кіргізгеннен кейін, сосын екіншіден ондай пайдаланбаған жердің енді сапасы төмендейді, құнарлығы. Бізде сол енді біздің бағдарлама бойынша сол жерлер тексеріліп отырады. Сосын сол тексерілгеннен кейін сапасы, құнарлығы төмендегеннен кейін пайдаланбаса, ол вообще сот арқылы берілу керек. Сақта жыл сайын бір әңгіме басталады. Науқан басталады. Жанармай бағасы көтеріле басталады. Биыл қалай? Енді биыл енді белгілі ғой, расында да жанармай арзан болған бәріміз ұнатамыз. Өйткені мынау енді орташа бір гектарға шығын санасақ, кемінде бір 10-15-20% дейін сол шығын ішінде сол жанармай. Биыл өзімізге керек 410 мың тонна жанармайдың 65% облыстар алды. Оны енді сол енді бағасын арзандатып қазір үкіметтің қаулысымен 95 теңге, ал енді неге шаруашылыққа жеткенше одан кішкене көбірек болып тұр. Бірақ енді арзандаған бағасын түсірген жанармай жеткілікті бар болып қазір. Ал техника дайындығы қалай? Енді облыстардың сол енді ақпаратын бойынша енді қазіргі осы егін жинау жұмысқа қатысатын 45 мың комбайн. Олар енді бәрі дайын деп сондай біз
ақпарат пайдаланып отырмыз. Менің де ойлаймын, енді бұл енді 15 миллион гектарды неге нетсек, бөлсек, орташа бір комбайға 340 гектар шығып тұр ғой. Ол енді өнімділік өте көп емес. Көп емес. Бірақ енді екіншіден енді техникада техника ол енді сынбай тұрмайды. Бір норматив бойынша күніне бір 10% сынып тұрса, ол кәдімгі соған көнігі болады. Ал енді 340 гектар өте көп емес деп айтамын, өйткені мына шетелден келген комбайнардың мысалы өнімділігі одан да жоғары. Жақташымыз сұрақ қоюшылар өте көп, мынандай келіп жатыр құлағыма. Оның сапасы төмендеп жатыр дейді. Тыңайтқышты пайдалану қалай болса? Оның сапасына зияны бар ма, жоқ па? Енді біріншіден енді оның сапасы дұрыс болу үшін сол үшінші класқа келсе сол жетіп жатыр ғой. Гликамині 23-тен төмен болмау керек. Төмен болмау керек. Сосын белогы 12-14 шамада болу керек белок. Ал енді көбісінде сол енді оның сапасы мынау дермендерге де байланысты, мен ойлаймын. Бірақ енді жалпы 3-ші класстан денеткен тартқан бидай ол сапасы төмен болуға тиісті емес, меніңше. Жақташ, бидайды игеріп алдық. Қазақ қазы біледі, қайда шығару керек екен. Қалай апару керек екен бағасын. Бірақ та мына не жағы қалай айтуға болады қазақша айтқанда. Бір гектар бидай еккенше бір гектар фасоль еккен пайдалы дейді. Бір гектар бидайдан біз алатын өніміміз көп болса 32 50 мың теңге ақша болса, а фасольдан бір гектардан алатынымыз 1 миллион теңге дейді. Осындай өнімдерге неге біз мән бермейміз? Болашақта деген бұл. Жоқ, ондай өнімдерге мән беріп жатырмыз ғой. Солай ма? Мен бәрі өйткені енді мынау осы жыл заңсайы мына қарастырсақ, мынау өте сондай таза пайдаға жоғары сондай дақылдар бар. Оның ішінде мысалы мынау соя деген балды, рапс та, сафлор, нут. Бірақ енді әр сол дақыл өзі сол жерге байланысты ғой. Мысалы, соя солтүстік облыстарда өспейді. Бізде біраз шаруашылықтар сол рапстың көлемін көбейтіп жатыр. Мынау лионды көбейтіп жатыр. Былтырғы жылы мысалы мынау лион бір тоннасы 60 мың теңге болды. 60 мың теңге. Бірақ енді бәрі сол енді севорот бойынша. Енді мынау Канаданы алсақ, Канаданы біраз сол енді астықпен айналысатын аумақтар бізден кішкене келеді енді. Мынау жердің сапасы басқа, мынау ауа райы келеді. Ал, рахмет. Сондықтан енді бір сол севоротта бір 50-55-60 сортынан бидай аспай басқа культуралар болса, сол өте пайдалы болады. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт соңына таяды. Таяды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сізге тілеймін сәттілік жұмысыңызға. Рахмет.